Елордада Давид Ойстрахты еске алуға арналған Астана скрипка 10-ші халықаралық скрипкашылар байқауының ашылу рәсімі өтті. Конкурс Қазақ ұлттық өнер университетінің қабырғасында өтеді. Оның мақсаты өнер саласындағы шығармашылық жетістіктерді анықтау және дарынды орындаушыларға қолдау көрсету. Байқаудың қазылар алқасы әлемге әйгілі музыканттардан тұрады. Олардың қатарында Рейна София музыка мектебінің скрипка бойынша профессоры Захар Брон, МДВ музыка университетінің профессоры Дора Шварцберг, Вьетнам ұлттық музыка академиясының проректоры Зюй Буй Конг, Фэлфак симфониялық оркестрінің музыкалық жетекшісі Кристофер Томс Циммерман және басқа да мәдениет қайраткерлері бар. Надеюсь, что поет на самом высочайшем уровне. Бұл байқау біздің тамаша қазылар алқасымен жоғары деңгейде өтеді. Барлығы объективті түрде іріктеледі деп сенемін. Келер ғасырды өнерімен көркейтетін нағыз таланттар анықталады. Будут украшать следующий век своим искусством. Для меня лично очень момент. Мен үшін Давид Ойстрахқа арналған мерейтойлық байқауға шақырту алуым маңызды сәт болды. Бұл әлемдік аңызға айналған адам. Кез келген скрипкашы оның көрнекті тұлға екендігін мойындайтыны сөзсіз. Байқауға Ұлыбритания, Австрия, Испания, Германия, Жапония, Қытай, Вьетнам, Қырғызстан, Қазақстан және басқа елдерден 50 дарынды скрипкашы қатысады. Сондай-ақ байқау аясында қазылар алқасының мүшелері болып табылатын атақты қонақтардың шеберлік сабақтары мен концерттер өтеді. Америкалық джаз вокалисі Сесиль Маклорин Сальван Метрополитен өнер музейінде өнер көрсетті. Жазба Нью-Йорктегі ортағасырлық Еуропаның бір бөлігі болып табылатын Клойстерс филиалында жасалған. Әнші бірнеше мәртебелі марапаттар мен сыйлықтардың егері. 2010 жылы ол Телониойс Монк Институт оф Джаз халықаралық байқауында жеңімпаз атанды. Содан кейін джаз журналистері қауымдастығының сыйлығын жеңіп алды. Ал 2016 жылы ол Loving Someone альбом үшін Грэмми сыйлығын алды. Сесиль өзінің ерекше таланты мен бірегейлігінің арқасында заманауи джаз әлеміндегі ең ықпалды және ерекше әншілердің біріне айналды. Астана опера театрында вокалдық музыка кеші өтті. Күләш Байсейітова атындағы камералық залда «Махаббат әуені» атты концерт өтті. Сахнаға Шымкент қалалық опера және балет театрының солистері тенор Роберт Жеткербаев пен сопрано Маргарита Кин шықты. Фортепиано партиясын Зәмзәгүл Бекбаулова орындады. Камерная музыка, она очень специфическая. Камералық музыка өте ерекше. Ол камералық залдың сахнасында орындалуы керек. Әртестерімізді сахнамызда қарсы алу біз үшін үлкен қуаныш. Большая радость принимать наших коллег на нашей сцене. Концертте Роберт Шуманның «Ақынның махаббаты» циклы шырқалды. Онда екі ұлы неміс романтигінің шығармалары біріктірілген. Ақын Гейне және композитор Шуман. Романтикалық өнердің алуан түрлігі осы циклде көрініс тапқан. Неміс тілін былай тыңдаған кезде құлаққа өте әсерсіз, қатты болып есептеледі. Бірақ ол тілді зерттейтін болсақ, өте жазушылардың өлең оқығандай өте тіл жағынан өте жылы десек те болады. Шуманның циклінен бөлек музыканттар басқа да романтик композиторлардың әндері мен романстарын орындады. Шымкенттік артистер тарихи дәуірге толықтай ену үшін жылы, жайлы атмосфера жасауға тырысты. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 15 қараша күні Қостанайдағы Жастар сарайында «Льется музыка» атты концерт өтеді. 15 қараша күні Шығыс Қазақстан облыстық драма театрында толғақ спектаклі қойылады. 15 және 16 қараша күндері Сейфуллин атындағы театрдың сахнасында кеш драмасы ұсынылады.